Димаш Құдайбергеннің сахна сыртында қалған тағы қандай сыры бар? Әнші Қайрат Нұртас не тойлап жүр? Жоламен 200-200 соққан. Чип-чибі хит болған Асхат Тарғынов неге қобалжиды? Мен жасырып не қалам? Негізі некені жасыруға ма жария ету керек дейді ғой. Димаштың байқаудан кейін өмірі. Бүкіл әлем көз тіккен Қытайдың мен әншімін байқауынан екінші орын алған Димаш Құдайберген әзірге еліне оралмайтын түрі бар. Себебі әнші тек аспан асты елін ғана емес, бүкіл Европаны, тіпті шоу-бизнесі қарқынды дамыған Американың өзін өнерімен бағындырмақ ниетте екен. Димаш алдағы жоспары жайлы 31-ші арна тілшілеріне берген эксклюзивті сұхбатында толығырақ айтатын болады. Байқаудың келісім шарты бойынша Димашқа жоба жайында өзге ақпарат құралдарына сұхбат беруге тыйым салғандықтан жерлесіміздің байқаудан алған әсері мен сәлемін жазу оңайға соқпады. Осындай өнер тарландарымен, ағаларымен, әпкелерімен бірге сахнада бақсыны спақтығы жайғаны қолынысап, амандасып, сөйлескенің өзі маған бір үлкен мәртебе болыдыр. Сонымен қатар конкурстың сахна сыртында қалған сырларын ұйымдастырушылар мен қатысушылардың көпшіліктен не жасырғанын да әнші ашып айтпақ. Мен чемпионмын деп айта аламын өзімді. Димаш пен Хунан ТВ арнасы арасында жасалған келісім шарт бойынша әншіге енді не істеуге қатаң тыйым салынады. Димаш Қазақстанда өнер көрсете ала ма? Одан бөлек мен әншімін сайысында 14 айналымда орындаған Димаштың хит әндерін осы сенбі, яғни ертең 31-ші арнадан кешкі сағат 21:00-де гала-концерттен тамашалай аласыздар. Эксклюзивті шоуда 31-ші арнада осы сенбі. Димаш әлемді таңғалдыруға аттанса, ал қазақ эстрада жұлдыздары би-билеуге кірісіп кетіпті. Тойдан күреп ақша табатын әнші Қайрат Нұртас жыл сайын анасының туған күн кешін өткізуді өз мойнына алатын болған. Енді ақшалай берді. Өзіңізді қалағаныңыз аласыз деп. Құпия болмаса, қанша қаржы берді екен? Суманы айтпай қояйыншы. Гүлзира ханым туған күн кешіне барын киіп, бақан таянып келген шоу-бизнес өкілдеріне арнап, 250 орынға дастархан жайды. Тойға халық әртісінен бастап, хит жұлдыздарға дейін жиналған. Ал 35 жастағы әнші Асхат Тарғынов екінші рет құсын қолына қондырды. Осы ұстасқан қолдарыңыз ешқашан ажырамасын деуіміз керек. Әншінің таңдауы 23 жастағы Ақтөбенің тумасы Әлия есімді аруға түсіпті. Бірінші тегін сұрадым. Қыздың енді өзінен емес, жан жағынан ата-анасын сұрадым. Сосын енді маған өзіміз сияқты қарапайым отбасы екен. Жақсы кісілер. Қос ғашық тойлардың бірінде танысыпты. Бір досым тойына шақырғанда бардым. Сол кезде таныстым. Сол таныстығымыз сол кезден басталды. Кейіннен телефон арқылы сөйлесіп, WhatsApp-пен сөйлесіп, әңгімелесіп, сол дос болып бір жылдай сөйлестік. Кейіннен бір-бірімізге сезімімізді білдірдік. Тойды актер Жанат Бек тізгіндесе, ал келіннің бетін әнші Өмірқұл Айниязов ашты. Екі жасқа әріптестері де ақ тілектерін жаудырды. Өмір көрген жігіт қой, сондықтан тек қана бақыт тілейміз. Керемет бір отбасы болсын, салиқалы бір ұл сыйласын келін. Ал Қытайдың мен әншімін байқауына қатысып асық алшысынан түскен қазақтың Димашын бүгінде бүкіл әлем таныды. Өнермен миллиардтаған Қытайдың жүрегін жаулаған Димаш өз елінде бар құрметке лайық. Тағы да айтамыз, сенбі 21:00-де 31-ші арнада
Гала-концерт.